Құрметті тыңдарман, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазуларыңызды сұраймын. Ендеше әңгімемізді бастайық. Ол кезде мен 5-ші сыныпта оқитынмын. Жер кең болғандықтан ба, ауылдағы үйлер бір-бірінен шалғай жататын. Солтүстік жағымыздағы көршінің үйі біздің үйден 100 метрдей қашықтықта болатын. Бір-бірімен аралас, құралас болып жатқан ауыл адамдары сол үйге көп бара бермейтін. Неге екенін қайдан? Әйтеуір сол үйде ұрыс, жанжал жиі болып тұратын. Үй иесі Шабандоз Ермұрат жауырынды, бойшаң келген көрікті кісі еді. Ал әйелі Тұрсынай апа бойы кішкентай және өзі өңсіз болатын. Өте жуас кісі еді. Кейде Ермұрат ішіп келіп, соққыға жығып тастаса да, көшеге шығып қашпайтын, төркінге де кетіп қалмайтын, бет-аузының көгергені қайтқанша үйден шықпайтын. Сол кісілердің тұрмысқа шыққан бір қызы, ер жеткен бір ұлы болды. Қызы әкесіне тартқан, сұңғақ, ақ құбаша келген әдемі, ал ұлы анасына тартқан болу керек. Аласа бойлы, өңсіздеу, әрі жуас жігіт болатын. Үлкендердің айтуына қарағанда, Ермұрат жетім өскен, ет жақын туысы да жоқ. Қалың мал төлеп алуға шамасы болмаған соң, бір кедей тұратын кісінің қызына үйленген. Тұрсынай апаның қанша таяқ жесе де төркініне кетіп қалмайтыны көпшілік сонымен түсіндіретін. Үлкендер Ермұраттың ішіп алып, әйелін жиі ұратынын менсінбегендіктен деп топшылайтын. Бүгінгі күні ойлап қарасам, расымен де екеуі бір-біріне тең емес сияқты көрінеді. 5-ші сыныпта бітірген жазда Ермұрат ұлы Пашанды үйлендірді. Ел жұрттың айтуына қарағанда, бұрыннан бесіққұда болған. Қыздың әкесі де Шабандоз болған екен. Бірақ ол қызы бойжеткен шақта өкпе ауруынан қайтыс болған көрінеді. Берген сертін бұзбай, қызын Ермұраттың баласына беруді әйеліне аманат етіп кетеді. Әйелі де күйеуінің аманатына қиянат жасамай, қызын Ермұраттың баласына ұзатады. Пашаның келіншегі Батима қос бұрымды, белден төмен түскен сұлу еді. Бойы да Пашаннан ұзын болатын. Елдің бәрі қызығып қарайтын. Кейбір көре алмаушылар бойында бір кемшілігі бар де шығар деп, оны мынандай қалай тиіп жүр деп айтады екен. Енді бірі есі дұрыс емес екен, көтеріліп ауырады екен деп те өсектеп жүрді. Бірақ Батиманың кемшілігінде көтеріліп ауырғанын да көрмедік. Сол жылы күзде Тұрсынай апа ауырып, үйден шықпай жатып қалды. Безбіреулер Ермұрат ұрып, майып қалып тастапты десті. Не болғаны белгісіз, Тұрсынай апай қыста қайтыс болды. Ермұрат көкпар шауып, нәпақа табатын. Сол кездері де әр демалыс сайын көкпар болып тұратын. Ермұрат көкпардан ешқыр қол қайтпайтын. Кейде киіз, кейде кілем, кейде мал олжалап қайтатын. Ал Пашан үйінің малын бағатын. Күн ұзақ далада жүреді. Ондай кездерде үйде Ермұрат пен келіні қалатын. Күндердің күнінде Ермұрат келінімен көңілдес екен деген сөз де шықты. Бұл сөзге біреу сенсе, біреу сенбеді. Сол сөз Пашаның да құлағына жеткен болу керек. Анасының жылы болмай жатып, ол асылып өлді. Пашан өлгенде Батиманың бойында ештеңе болмаған. Сондықтан ауыл адамдары Пашаның жетісі өткен соң Батима төркінге бір жолада кететін шығар деп күтті. Алайда Пашаның 40 өткен соң да Батима кетпеді. Гу-гу әңгіме одан сайын өршіді. Күйеуінің жылы өтуін күтіп жүрген шығар деп Батимаға аянышпен қараушылар да болды. Бүкіл ауылдың әңгімесі сол үйдің төңірегінде өрбейтін. Арада 7-8 ай өткенде Батима үйден шықпайтын болды. Бұрын да көп бара бермейтін ауыл адамдары Пашан өліп, өсек аяң көбейген соң ол үйге бас сұғудан қалған. Бір демалыста Ермұрат көкпарға кеткен болар. Батиманың жағдайын білейін деп барған көршінің әйелі тал түсте қайын ата мен келіннің төсектес болып жатқанын үстінен түседі. Сол күні-ақ ол әңгіме бүкіл ауылға тарады. Ол әйелдің өсек аяңға жақын екенін білетін ауыл адамдары бұл әңгімеге сенер-сенбесін білмеді. Алайда көп ұзамай шындықтың беті ашылды. Арада 2 ай өткенде Пашаның жылын берді.
Құдайы асқа барған ауыл адамдары Батиманың аяғы ауыр екенін өз көздерімен көреді. Бір қызығы, бұған дейін Батиманы жерден алып жерге салып келген ауылдастары енді оған аянышпен қарады. Бар кінәні Ермұраттан көрді. Ақсақалдар жиналып Ермұратты ауылдан көшіру керек деп шешті. Бірақ Ермұрат Батиманың ай күні жақын екенін айтып, біраз уақыт беруді сұрайды. Көп ұзамай Батима ұл тапты. Қанша кінәласа да ауыл әйелдері барып Батимаға аяқ-қолын бауырына алуға көмектесті. Ауыл ақсақалдары да баланың буы қатқанша көш деп мазаламайық деседі. Бір күні Ермұрат ауыл ақсақалдарын үйіне шақырып кешірім сұрайды. Батасын беріп молдаға Батима екеуі некесін қиюға рұқсат беруді сұрайды. Мұндай өтінішті күтпеген ақсақалдар алғашында абдырап қалады. Біреуі олай дейді, біреуі былай дейді. Әйтеуір ең соңында Ермұрат пен Батимаға бата беріп, некесін қию керек деп шешеді. Содан кейін арада 3 жыл өткенде Ермұрат пен Батима 2 баласымен басқа жаққа көшіп кетті. Бәлкім өздерінің бастан өткендерін есейгенде балаларымыз білмесін деген шығар. Осы оқиғаны жазып отырғанда бойымда кінәлаудан гөрі кешірімділік басым болғанын байқадым. Ал мұндай жағдайда кешіріммен қарауға бола ма екен?